негізі көп адамдар бүйтіп сұрақ қояды қалай нөлден бастап бизнес бастауға болады дейді егер адам кішігірім кәсіп жасағысы келетін болса кәсіптің болмайтыны мынадан белгілі болады да қалай көрдіңіз ба міне ғалымдармен сөйлескен осы ал ә, оларда ақыл бар ғой білім қатты керек шарт емес қой ескен мырза бар ғой бүгін ше вообще ударип отыр таза ә, бір пәк сұлу ұзын бір қызды алғың келеді бірақ ол в кавычках ш есі дұрыс адам сенген жоқ бір қазақ мен туған бауырларым сенген жоқ дейтін едім бұл жерде бірақ мына қателікке біздің қазір көрермен түспесін кәмшат ханым асалаумағайкммен отырым біздің құрметті көрермендер төртеу түгел болса бағдарламасының жиырма үшінші шығарылымы яғни майкл джорданның нөмірі жиырма үш сол жиырма үшінші шығарылымға майкл джорданнан кем түспейтін керемет бір қонақты шақырсақ па деген ниетіміз болған бірақ ол кісі келмеді мәз болып отырсам бірақ оны танымайды екен иә арамызда кәмшат бекжігітова ханым бүгін жүргізу рөлін мерек із аған беріпті өйткені сізге ұақ қояын деген шғар өзі бөлек к тараскийден траский деп атқаным ғон иә қош келдіңіз қош болдық ә, кәмшат ханым сіз енді қош келдіңіз онда бағдарламаға қазақстанға қош келдіңіз а иә сіз түркияда жүр деп естіп иә артыман келдіңіз сізді шақырып келіптір барып барып алып келдік қой иә сөйтіп айтсаңыз дұрыс болары еді дұрыс болады неіз кәмшат ханымды енді көп адам таниды танымайды оны білмеймін мен кәмшат ханым өзі атақ абыройын өзінің аудиториясына өзінің орны бар үлкен тұлға ғой біздің ә, да, осы мынау білім беру нарығында өзініңойып орын алатын ойы ой бар орны бар ә, қазақстандағы алғашқы жалып кітап шығару темасында ә, алғашқы болып бұл кісі шыққан қайсы екі мың он сегізінші жылы шықтыңыз иә он жеті жылы шықты кәмшіт ханым иә де қазақстандағы ең көп кітаптардың бірі өзі жарысып жүреді біз өмірге мимнма миламаны жарып жүреді және де E, негізі e, көп адам біле білмейді қазақстанда негізі онлайн білім бл беру тақырыбында мен ойлаймын ең алғашқылардың бірі деп ойлаймын өйткені бұл кісі екі мыңсыз он сегіз он жеті ноябрьда бастағанбыз сабақ беруді сабақ беруді ойлаңызшы екі мың он жетінші жылы ноябрьде ешкім білмей ешкім түсінбей жүрген кезде кәмшат бекжігітова ханым онлайн стейді ол кезде бізде оффлайн курс болатын верус академя қателеспесем сонда түсінбес прикол жұсайтынбыз бұл кісі сонда қалай онлайн неғап оффлайн емес деп сол кезде бұл кісі білген екен ғой сондай қалай білдіңіз сонда он теманы жоқ өзім онлайн оқыдым ғой онлайнда система бар сосын біз ана екі айлық үш айлық өткіземіз ғой сол кезде система бар одан нәтиже болады да күшті өзім өткенмін содан бізде ешқандай рынокта вообще ешкім жоқ екен өйтіп сабақ өтетін көрейік дедік қамшыз. та дайындадық ең алғашқы қазақ тілінде шығарған жақсы кітаптардың бірі именно ә, тұлғалық даму бойынша және ең, ең қызығы кәмшат ханым ә, бұл жолға келген кезде андай бүйтіп біздің қонақ біздің бағдарламада алғашқы әйел кісісіз біз вообще негізі әйелдерге қатты не емес едік ашық емес едік енді сізді шақырмасақ болмайтын болып кетті күшті ғой кәмшіт ханым бірақ одан бөлек кәмшіт ханымның негізі өзінің жеке оқиғасы да өте қызық және де бұлар андай бір болады ғ кейбір кісілер там кішентай мен өзім кішкентай жасымнан бастап кәсіпкерлікке құмарттым бірақ сіз кәдімгі ана иә тақырып кәдімгі стандартный стандарт әйел әйелдің қоғамдағы қоғамдағы иә сол рөлде жүріп бір кенеттен осы кәсіпкерлікке деп айтсақ болады ғой енді иә соған бет бұрдыңыз жалпы өзіңізді кәсіпкер деп санайсыз ба енді бір білмеймін енді кәсіпкерлер оны кәсіпкерлер айтатын шығар мен кәсіпкер кәсіпкер екеемес бірақ мен табыс тауып жатырмын табыс да бір табыс келіп жатқаннан кейін значит кәсіпкермін ғой конечно әке не дейсіз бұл кісіге не дейін кәсіпкер кәсіпкер емес деп айтайын ба баға берейін ба бұл кісіге мен білетін кәмшат ханым ең біріншіден жақсы автор одан кейін жаңағы ә, екінші нәрсе өзіме қатты әсер еткен шынымен анау ешқандай кейдерге қарамастан жауапкершілікті өзіне алып бір тесіп шыққан тұлғалардың бірі ғой негізіші себебі оқиғасында өзіңізден естеген, одан кейін біраз жерде айтып жүрміз ғой ә, барып кітапқа ақшасы жоқ кезде барып өзі барып жаңағыдай кітапханаларға барып кітап оқып сол жерде содан кейін өз білім жинап әртүрлі тренингтерге барып кітабын жазып қазақстандағы шынымен ең мықты көп сатылған беселе кітаптардың бірі мысалы иә ойыңды өзгерт өміріңді өзгерт мен сол ретінде мысалы камшат танимын да ал енді кез келген нәрсені өзіңнің хоббиіңді өзің істеп жатқан нәрсеңді бизнеске айналдыру ол екінші үшінші нәрсе сияқты да жалпы өткенде сұрақ сұрадым да аудиториянан ә, бизнес бастауға не кедергі деп өзі топ өзі бұл екі мың он жетіден бері ауыспайтын топ үш нәрсе бар біріншісі қорқу енді сенімсіздік екіншісі ақшаның жоқтығы үшіншісі немен айналысады да білмейді идея жоқ неше жоқ дейді и yeah. кәмшіт ханым сізде енді осы ә, үшеуіне қарамастан өткен адамсыз ғой мысалы үшін ақша yeah. болмай деген сияқты ше ақша жоқ болды uh -huh. идея вообще о so, ақша жоқ болғаныңызды сипаттайтын бір оқиға айтып бересіз бе қай моментте түсіндіңіз ақша жоқ екенін мен өйткені күнде минусқа магазинге нан алуға күнде минусқа кетіп жатырмын да таңертең бір нан жесем білмін тағы минусқа кететінімді қарызға сонда и қарызға алып жатырмын да сонда ойлаймын ғой ертең нанды немен жейді екенбіз ту қай жақтан аламын сол жо бұл букьндай кәдімгі сондай болып отырдық қой нөль минус ешқандай доход қа кірмейді қай жылдары бұл 2013 мың он үш он төртінші жылдары ғой менде осындай депрессияда болған анау меламанға барып бір ақша болмай оқитын қалай сол ол 2014-те кәдімгі енді кәдімгі қоғамдағы әйелдермін ғой қазір менің алдыма келіп ватқан әйелдерге айтамын да телефонмен атса ыы ватсапты жаңадан үйренгенбіз ватсаппен ол кезде еще білем анандай единица ма бір нәрсені қарызға береді біреу саған салып бере ма трафик бір бәле соны аламын дағы сөйтіп жаңағы ыы жеңгемен жазысып отырамыз ғой ол маған айтады мне сам, надо самооценку поднять дейді да ойля мынау не деген сөз деймін білмеймін ондай сөзді вообще естімегенмін өмірде сосын барып сұрақ қойып жібердім мен мынау совсем тупая демесін деп сосын ол маған кітаптың суретін жіберді луза хи полюби себя деген мынаны оқуым керек дейді да ана нәрсе тыныштық бермейді ғой мынау полюби себя деген не нәрсе самоцекане нәрсе сөзіңізді бөлге кешіңіз бірақ получается нан таппай нанға да қарызға қалып жүрген кезіңіз иә иә ойлаңызшы мынанды қарызға қалып жүрген кезіңіз и ватсапта жаңағы сол единицаны қарызға алып жүрген кезіңіз иә и жеңеңізбен әңгіме болып жотады да и полюби себя деген кітапты көзіңізге yeah. көреді и сол кезде кітап оқу керек деген идея келді ма сонда басыңызға маған жаңа түсіну керек болды да кітап вообще кітап оқу деген келген жоқ полюби себе деген не нәрсе деп түсінемеймін да жаңағы соны түсіну үшін интернетті де білмеймін ғой енді дұрысі жаңағы бүйтіп қараймын аффирмация бір нәрселерді оқимын да сосын барып шықтым мен ана кітапты алайыншы қолыма дедім да сосын сол кезде ойландым мен қанша жыл болыпты кітап оқымағаныма сол кезде он жыл болыпты студент кезімнен кейін бір арнайы кітап алмап мен үйде жатқан бір нәрселер болса біреудің қолындағы болмаса бүйтіп ше арнайы кітап алып оқымаған екен ал мектепте кітапты қатты оққан адам едім сол кезде сонда сол кезде шықтым ыы кітапхана кітап дүкен алматыда бар ма қайда кім вообще білмейді екенмін үйден шықтым жаңа айттым ғой нанға ақша жоқ кез деп сол кезде мен жаяу ол кезде шестнадцатый военный городок төмен жақта тұрам содан чайка деген бар бізде не жұлдыз ана төменгі ваз жақта Соға дейін осы жақында ғана соны санап шықтым остановканы машинамен кетіп барып сегіз остановка жаяу барған екен күнде барам ғой күнде жаңағы неге остановкаға остановкада Астан, сол жерде чайка деген үлкен бір ә, район бар жаңағы кіші магазин бәрі бар да сол кітап магазин таптым мен сол дейін барып бір болса сода болады деп соған барып күнде барамын ғой бір екі до того енді самооценкамның төмендігі ғой бір екі бетін ашамын да шығар деймін магазин ішіші маған не алмайсың не қоймайсың күнде келесің деп бір екі бетін ашамын да қайтамын қараңыз жаяу сегіз ө, Астанов, ә, асонру, сегіз остановка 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 қа қанша қа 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 жарты сағат иә жарты сағатемес примерно бір бір екі километр жүр ғой иә жоқ одан көп иә еще бір а жарты сағат болатын болса бір кемі төрт қара жарты сағат жүресіз иә сол барып екі бет үш бет оқисыз оқымаймын әншейін ашамын бүйтіп әшейін ашып көремін былай қараймын тағы қандай кітап бар деп ары бері қараймын ұстаймын кетемін жаңағы ше прям енді ана жыл, сонда қалауым қатты болып тұр ғой мен жаңағы аламын ұстаймын кетемін ту ақша қай табамын деймін қанша теңге сонда ол мың сегіз жүз бірнәрсе ақ теңге жоқ сол ақша менде енді қызық қараңыз сон, сонда мен барып әшейін қолдан келген қадам жасадым ғой әрекетті иә күнде барып жүремін бір күні ағам туған ағам қанша уақыт барып жүрсіз сонда примерно екі неделяға жуық өтіп кетті күнге күнде барамын жұмысым сол мен үйден вообще шықпай қалған адаммын ше депресия деген енді қып қызыл қазір айтады ғой анандаймын деп мен айтамын депрессияның бүкіл несі менен өткен деймін қойыңызшы депрессия атасымын десеңізші иә қазақстанға депрессия мен келдім десеңізші мен наоборот соны алып келіп н точкасын қойып жатырмын шыыдар шығыңдар деп жатырмын ше сондай нәрсе бол екі апта барасыз сосын ағаңыз жаңағы содан кейін ағам келеді ғой бір күні үйге келеді енді бауырларым да аллаға шүкір бар ғой сұрасам бередіен намыстанып жаңағы өзімнің жасаған қателігім өзімнің істегенім өзім енді сондай күйге өзім жетіп отырмын да намыс жібермей тұр сосын ағам келеді ол жаңаы бәрімізге балалар бар үш бала бар мен бар төрт жүз доллардан береді ғой бәрімізге бірінші ойым кітап қой анау тезірек кетсе екен үйден жаңағы чайкаға барсамқағып алдыңыз алып алдым төрт жүз долларды сөйтемін дағы ұшып отырып жаңа барып кітап алып келемін ғой қанша кітап алдыңыз сонда екі кітапты ғана алдым луизахидің екі кітабын алдым үш мың ек теңге кетті ғой соған иә иә кетті сөйтіп алдым дағы әкелдім да оқыдым түк түсінген жоқпын оқыдым да анау бір ішінен сиқырлы бір нәрсе шығатын сияқты түк те түсінбедім нау жынды ма не айтып тұр дедім де қоры то екі апта сонда оқып жүріп т түсінген жоқсыз сатып асаңыз Жо, түсі. да түсінген жоқ оқыған жоқпын екі аптада мен жай ашып қайтам, барып қайтамын білмеймін бір үміт бар барып қайтамын әйтеуір ше ал содан кейін қолыма алғанда басымды алмай кәдімгі бір шөлдеп қалған адам ұқсап түгел оқып шықтым сосын бірақ түк түсінбедім сонда қала полюбить мына бәлке вообще жат нәрсе ғой исламға қарсы деген идея келді ғой yeah, сондай сразу сондай сонда ой келді қалай мен өзім жақсы көремін қалай мен бүйтіп айтамын бала шағам әке шешем не болды деген иә сондай бәрін алдым да жоққа шығардым былайша айтқанда қойып қойдым тұрды ол кітап ары қарай айтайын ба қызық болып отыр жоқ жоққызық болыпатса плюс басыңыз жоқ солай қойып қойдым да сосын бір күні жаңағы іңкәр ол кезде еңбектейтін сол іңкәр еңбектеп жаңағы бірге толмаған кезде әл кітапты бүйтіп қарасам жыртайын деп жатыр да жерде жатыр екен жүгіріп бардым да алған кезде енді ә, ол енді бәрінде болатын шығар менде бір іштен бір дауыс шыққандай сен мына кітапты қаладың алдың оқыдың неге енді істемейсің жаңағыдай ше ә, осыма деген өзгерісің осы ма деген содан алдым да қайтадан әкелдім қайтып оқып шықтым сөйтіп тупо түсінген жоқпын ештеңе бірақ жасадым ішіндегі то есть қараңыз ә, бір рет оқыдыңыз түсінген жоқсыз екі рет оқыдыңыз қатты түсінген жоқсыз қатты түсінген жоқпын ә. просто ананың ішінен не істеу керек соны алып теріп теріп алдым да белгілеп отырып соны жасадым қайсысы қатты есіңізде маған жақсы сөз сөйле деген и кешірім жаса жаңа кешір деген бүкілін кешір ешкімге ренжіме абида ә, көзі толып қалған тола бүкіл ел бүкіл елге жұртқа қазақстан қазақстан. қазақстан қазақстан жұртшылық танымаймын енді өзім айналамын ғой енді ондай кезде өкпелейтінің де былайша айтқанда тек қана жақындарыңнан ғой бәрі жақындарыңа неғыып отырасың да кінәлап соларды сонда ең бірінші со кешір деген адамды кешірдіңіз сосын екіншісі жақсы сөз кешірдім сосын жана жақсы сөз ға, кез келген жағдайда жақсы сөз айту керек екені одан кейін вообще адам баласына өзіңді жақсы көр дейді өзіңді жақсы көр адам баласына вообще ренжімеу керек сол нәрсені мен кітаптан алған қағидам сол болды соны әлі күнге дейін ұстанамын да сол нәрсе болды маған жасадым бірақ енді бүйтіп қарасаң ыыы ә, кешіру де оңай сияқты көрінеді адамдарға ә, жақсы сөз айту да оңай көрінеді бірақ жақсы сөз менің ең қатты түсінгенім жақсы сөз айту ол ә, аузыңда автопилотта шығатын ылғи жаңа ақ ит кіріп көк ит бір ұрыспасаң да ой қиын проблема жаман шаршадым надоел деген нәрсені көп айтамыз ғой соның бәрін өзгерту үшін мен кәдімгідей жұмыс істедім бір он шақты күн өткенде қарасам мындай сөздерім бәрібір өзгермеген да ештеңке бәрін бүйтіп жазып қойып қойғанмын неге стикермен жабыстырып сосын алдым да ә, қой дедім осыны каждый намаздан кейін айтайыншы дедім барып оқиын дедім да жазып қойып соны барамда да бір жүзден аса жаңағы жақсы сөздер жазылған соны аламда да оқып шығамын ғой іңкәрді жылап тұрса емізіп тұрып бірақ басымды алмайтын болдым кәдімгі соны оқып бітпей бес уақыт зікір сияқты иә істедім мен содан кейін барып көңіл күй де өзгере бастады үйде киім тігетін машинам бар екен бұрыннан оны алып шығардым бір нәрселер тіге бастадым көрші қолаң замогын жөндетеді шалбарын ә, жаңа кестіреді сөйтіп бес жүз теңге мың теңге өзінен өзі келе бастады да сөйтіп кәдімгі үйдең жұмыс істеп жатырсыз ғой иә істеп жатырмын да былайша айтқанда бұрында тұрды ғой енді мен значит жаңағы сәл бір нәрсемді болса да өзгерттім ғой сол жерде содан кейін ы пісіретін нәрсені жақсы көретінмін үйіп әкеліп төрт бес пирог пісіремін көршілерден тапсырыс алатын болдым ә, магазинге дейін кетті менің тапсырысым шы соның бәрін пісіріп енді жаңаы международный отырсыз ғой сода айтпаңыз сөйтіп кәдімгідей тіршілік басталды ә, ең қызығы маған сол жылы біздің үлкен әпкеміз қайтыс болған еді сол кісінің жаңағы несіне келеді ғой енді көңіл айтып келген адамның бәрінің бірінші сұрағы или меған солай көрінді сол кезде ыы не істепжатсың чем занимаешься деген сұрақ та сосын ыыы ә, ана луиза апамның айтқанын естіп алғанмын жаман сөз айтпа ай ә, қытайдан бір постель келіп жатыр оны соны сатып жатырмын үйде отырып оптым деп қоямын жай ғана негізі ол жоқ ол тема жоқ ол тема вообще жоқ қытайға мен алдында барып жүргенмін бірақ екі жыл үзіліп қалған бармаған ана өзімді пока дамытып жатырмын деген ұял да кішкене бір yeah. тема айту керек болды ғой ә. сосын бұны мен даже өзім дамыту деп те де түсінген жоқпын ол кезде мен түксіз жұмыссыз отыр түксіз қалыпты деген әңгімеден тұрмын иә yeah. yeah. сонда сонда осы телефон бір 10 жылдан аса ұстаған номерімді өшіріп тастағанм сол депрессия кезінде соны бір күні алып август айында 2014-те қосып отырсам бірінші звонок қытайдан келіп түседі сіз қайдасыз ы сіз, сіз керексіз баған енді көп жыл жұмыс істескен адам мен ыыы ә, как ә, всегда ақша жоқ деп жаңағы қашқалақтаймын ғой бір сауда оған дейін бір какой то кішігірім тіршілігіңіз болған ғой иә иә сауда жасадық қой қытайдан зат әкеліп сондай сияқты оған дейін содан кейін барып ә, ә, әлгі кісі маған хабарласып жаңағы ә, мен оны итеремін келмей ақ қойсын көрмей ақ қойсын ақша жоқ кезімді деген сияқты ойлап тұрмын ғой сосын ол кісі қоймайды менің әпкемменен жезем жезем үлкен бір нені не склад ашты дейді постельдің соны қазақстанда бізге сенімді адам керек сататын дейді мен ә, сразу отказға кеттім жаңағы миыма бірінші келген ой оны қазір баламен қайда сатасың оны алатын сенің ақшаң жоқ деген Үм. осы екеуі маған четко отказ бергіз құр ақша сұрап тұрған ешкім жоқ негізі иә yeah, ақша ешкім сұрап тұрған жоқ маған жай ұсынысын да естімей тұрмын ғой содан ол кісі солай хабарласады да маған сентябрьдің аяғына таман келеді кәдімгі жездесі екеуі бірге келеді барлық жаңағы постельдерін алып келеді сосын а жоқ постельін алып келмеді мен айттым жарайды аға бір он шақты әкеліңізші көрейін дедім өзі маған он шақтыны әкеліп тастап кетті сайраннан барып алып кеттім соны көрдім сосын айттым мен мынаны сата алмаймын деп сылтаулаттым жаңағы мынаның сапасы нашар екен анау екен деп едім онда жездемді ертіп келемін сапасын таңдап бер дейді ғой анау сосын ә, ә, мән берген жоқпын бірақ жаңаы сентябрьдың аяғында ана кісі маған сөйтіп келеді үйде бұрын өзім жинап болған постельдерден беремін наблычка базардан көрсетемін ол кісінің маған ұсынысы сен тек қана сат дейді базар десең базардан ашып берейік үй десең үйден клиентті сен тап сат дейді басқа ештеңке уайымдама дейді сосын ыы таңқалдым енді айтқанда қорқыныш та бар сенбейсің де сосын ана кісіге бірақ дедім сапасы жақсы болу мен сату үшін деп жаңағы беріп жібердім тура ноябрьдың аяғында маған бүкіл ы ә, жаңағы төсек жабдыққа не керек барлығы келді бүкіл үйімде жаңағы орын жоқ аяқ алып жүретін маған керек скотч ары қарай орап жіберетін барлық жағдайын жасап үйге алып келеді ғой кіргізіп әлгі неден әкелген грузчиктер үйге дейін әкеліп кіргізіп беріп кетеді менің жұмысым қазақстанда сату енді ол постель келді деген ақша келді деген сөз емес қой оны сатуым керек сенсеңіз сол кезде бір баяғыда сетевойға барып жүргенде бір қызды білетін ылғи телефон номер жазып алып звондап отыратын Үм. мен паст... жаңағы ватсаппенен отырамын да ақтауда үй атырауда анау мынау солардың бәріне хабарласамын ғой мен сіздерге постель беремін баға ә, бағасы реализацияға сіздер сатсаңыздар деп жіберемін барлығы келісіп сөйтіп мына қазір кітаптың системасы мен негізі содан құрға сол кезде құрғанмын да құрға, содан жібердім барлығына енді бір ана кісі айтты маған сен көп қоспа деді ше сен жаңағыдай аз қосып оптом істеп үйрен деді содан кейін мен көп те қоспаймыз үш жүз бес жүз теңгеден қостық бірақ тамаша сауда жасадым сол кезде мен wi fi орнаттым 2014 мың он төрттің кәдімгідей өзіме өзім бір жақсылап сұрақ қойдым Мен өмірім не өп кетті кеше нан таппай отырмым бүгін ынандай луиза хи деген кім вообще деп кәдімгі ашып қарап ол тыңдап сөйтіп отырғанда ары қарай жаңағы ә, аффирмацияның толық анықтамасын оқыдым сөйтіп сөйтіп сабақтарға тіркелу басталды содан басталды сіз уже сабаққа қатыса бастадыңыз содан 2014 мың декабрын аяғында мен ең бірінші рет үш долларға 400 доларға үш айлық үш ай болғанда аптасына бір ақ рет келеді онда да 15-20 минут қана максимум 20 минут шығар әйтпесе жеті минут сондайдан сабақ келеді соны алдым бірінші рет 400 долларға сатып алдым ол ә, жадайыңыз жағдайыңыз уже жақсы жа жа yeah, болып қалды иә енді былайша айтқанда тамағым тоқ бала шаға әйтеуір аш емеспіз ә, нанды немен жеймін деген уайым жоқ ыыы түсіндім мен Әні, бір магазинде қарыздан құтылғансыз уже бәрінен құтылғанмын түсіндім да бірақ крупный қарыздарым бар енді который ә, мына майда шүйде тіршілікке уже кәдімгідей бір жарық жанды да менің үйіме бір жарық жана бастады далаға шығатын болдым деген сияқты жүремін адамдар елдер үйіме кіріп шығып пастель алып кәдімгідей бір өмір қалып талды әңгіме пәстель десеңші ол кезде бізде білесіз ба қазақта қандай проблема бар иә дай білмеймін қазақ демей ақ қояйын менің таныстарымды деп айтайыншы бай анау постель ауыспайды да көп ше қайдан білесіз он танысыңызды білмеймін ен байқаймын екі адам душқа түседі біреу біреудің постелін қарап жүреі жоқ жоқ уже постель сол кездегі әңгімеміз сөйтіп сондай тіршілік басталып кетті сонда көпшіліктің жіберетін қателігі бес он теңге түскенде ана жақтағы кезді ұмытады да мысалға мысалы маған постель келді мен ары қарай оқымай ақ та сол постелімі саудамды жасай берсем болады ғой мысалға да құр саудамды кәдімгі традиционный бизнес жасап сөйтіп жүріп ол постель қайтадан жоқ болуы мүмкін еді басқаша қайтадан депрессия болатын еді деген сияқты ға. мен ә, сонда өзімнің не түсінгенім ы ә, мен ана жақта отырған түксіз отырған кезде өзгеріс неден бастады деген кәдімгі не болып кетті мынау да, нәрсе қалай болды деген сұрақ қойдым өзіме ға. сосын луиза хиден кітаптан содан ары қарай соны іздеу арқылы ізденіспен жаңағы онлайн сабақ бар екенін түсіндім соған жазылдым Ө, оқыдым шынынды айтқанда ол кезде қарасам барлығы орыс тілдер оқиды да мен ішіндегі ең вообще психология тұрмақ таза орыс тілінен де барлық терминнан хабары жоқ адамның біретімін оқыдым істедім жасадым алтынды алтынды алтын шыққан жерден қаз демез сол жерден луиза кейден таптым yeah. и қарасаң и сол ары қарай қаза бердіңіз ғой жатыр екен иә соны тоқтатпай жасадым да негізі ә, қазіргілерге рахат қой деймін қазіргілер бақытты деймін да қазір не жатқандар қазақша бар қандай не қаласаң барлығы бар ғой білім алам. доступный баға доступный тіл былайша айтқандашы барлығы мен ол кезде мен бір есімде ағылшынша да сабақ сатып алғанмын ағылшынша білмеймін ғой бірақ бір не түсіндіре алдым маған дедім не беріңізші дедім мына текстовой форматын соны гуглға салып переводчикқа аударып түсінбеген өзім сөйтіп отыратынмын ең қымбат сабағым сол болды менің жеті мың қалған. Ой, ойбай мынау кісі жеті мың долларға yeah, ба сол сабақты жеті мың долларға алдым аралық деңгейге шығып кеткен екенсіз ғой екі ә. мың екі ә, жарым мың долларға үш айлық кәдімгі мақсатқа қатысты өзін өзі сабақ алдым ә, енді былайша айтқанда үздіксіз ә, жүйелі түрде білім алдым оны алып ә, қана қоймай мен андай не nee, оқушы екенмін да де, жаса деді ма жасаймын істе деді ма істеймін ойланбайсы ол жағынан иә ол жағынан сұрақ қойып отырмаймын да ә, өкінген кездеріңіз болды ма оқуп алып білейін н жоқ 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 ө өкінген жоқ мысалы Онда... үшін сатып алып бір курсты енді кейде болады ғой қолданмайсың да хн болмаса қолдансаң да қатты нәтиже шықпайды ондай болған жоқ жоқ өкініш болған емес мен сол кезде өзімнің түсіндім мен білімге ақшаны ешқашан қымбат демеу білімсіздігімнің менің өміріме қандай нәрсе алып келгенін қандай шығын жасағанын қандай көпке түскенімді түсіндім да білімге ешқашан жамағы. қазіргі күнде де мысалға айына бір курс алмасам енді курс ала берем деп айта алмаймын мен бірақ кітап міндетті түрде ойланбай кітап алам, ойланбай осындай адамдардың барып отырып әңгімесін тыңдаймын уақытымды болсын әйтеуір жасаймын да мынандай бір оқиға болды да бір таныс кісі енді қызметкер деп айтсақ болады сөйтеді да ауырады ауырады денсаулығы не емес екен кішігірім там қолдау ретінде витаминдері дәрілері содан барып кейбір клиникаларға там лабораториясына там барып кел деп ақшасын төлейміз біз деп айтып отырмық қой енді бірақ енді в любом случае барып дәрілерін негізгі нәрселерін алу керек қой иә yeah. иә сөйтсе анау кісі енді кішігірім алдын дәрілерін бергенбіз там ана жаққааып тексерілу керек деп хабарласып не қылсақ ә, не қылдың м дәрі іштің ба деп хабарласайын десек жоқ мен ақшамды айлығымды күтіп отырмын айлығымды алғаннан кейін ауыл жаққа барып емделемін неге ауылда арзан екен енді ол қалай қазақстандағы дәрінің бағасы бірдей ғой разница жоқ ол как бы алматыда сондай шымкентте де сондай таразда сондай сонда қараңызшы ойлаймын да анау кісі жаңағ айтып отыр ғой жаңағы мысалы үшін жарайды алматы қымбат ақ болсыншы қымбат емес негізі ші қымбат ақ болсын бірақ мынау денсаулыққа төленбеген ақшаның шығыны жарайды бір екі жүз мың кететін шығар ол кезде енді бүкілайығы өзі екі жүз мың айлық алады екі жүз мың кететін шығар бірақ егер ауырып қалса ананың құны нереально көп қой енді қанша еді ол еще қайтадан қалпына келтіре алады ма келтіре алмайды ма тоже гарантия жоқ сода жаңағы ғой білімсіздігімнің құны қымбат деген содан шығып жатыр ғой негізі өте қымбат нәрсе а қараңышы ана өте маған қызық болып отыр да сіз жаңағы сатуға байланысты шы ә, негізі кәсіпкерлікке байланысты бізде сұрайды ғой енді сол мен сізді бүгін осы негізі негізібгі сіздің жаңағы авторлық тренинг жүргізуші кісілердің жағын ашқым келмейді өйткені оны көбісі біледі ғой бірақ осы кәсіпкерлік жағынан қараңыз көп адамдар бізде осы сатуды ұялады mm -hmm. да, иә yeah, yeah. енді сату болмаған жерде өзі бизнес болмайды ғой конечно а сіз сатуға көзқарасыңыз қазір қалай жалпы мысалға мен алғаш кітап сатқан жазып шығарған кезде оны сататын жаңағы мен инстаграмға салдым бір бес адам алады екен деп өзім қуандым енді үш жүздің аржақ жақ бер жағы комментарий аламыз деп жазды да е бес жүз ал ол қалай жинап аудиторияны жинағанда бар ғой мен ә, аты жөнімді ештеңкемді айтпай 2016 мың он алты бірінде мен парақша аштым нұржанға нұржанғаш қызы нұржан маған не деп қояйын деді камшатбек жоқ жо жоқ дедім да психология точка кз дей сал дедім ғо, үш, yeah, сөйтікпі, сөйтіп аштық соны ашқаннан кейін Ө, күнде жай бір пайдалы пост енді көрген адам күледі мен суреттерімде де жай бір картиналарды бүйтіп енді совсем детский бір не да сондай қылып салады саламын главный салам, жазуға мән беремін жаңағы жазатын пайдалы болсын деймін сөйтіп жүрдік мен кітапты шығарған кезде менде ә, оқырман екі мың болды саны подписчиктің саны иә иә екі мың он жетіде екі мың он алты ноябрь аштым екі мың он жеті мартта біз кітап шығардық сонда екі мың подписчигім болып отырған сол жерге жазамын жаңағы кітап шығады осылай осылай кім оқиды екен деп ше сөйтіп мен мен деп не кейіннен кейін бардым да кітап ә, шығарғаннан кейін барып кітаппен кәдімгі өзімнің суретімді шығарып таныстырдым аудиторияға Үху. сосын кітапқа сұран, енді бәрі аламыз дегендер ол кезде біз кітапты 2500 теңгеден қойдық жеті ә, 700 теңге не бар қазпочта бар үш мың теңгеге айналады кітап сөйтіп жаңағы ватсапқа мына телефонға ватсапқа не қылыңыздар бүйтіңіздер деп жаңағы не қылып жасап сосын өзім сатып жатырмын магазинім жоқ қоятын тапсырыс өте жақсы кетіп жатыр магазин болды бірақ сіз келісіп кеттіңіз ғой иә yeah, магазин мен ұсындым ол кезде кімдерге қазіргі, қазіргі қазына дүкенінің жігіттері ең бір танитын қазақ жігіттер меламанға вообще меломан туралы ойламаймын да ойлауға қорқамын да mm -hmm. даже сосын сол жігіттерге енді ұсындым мен сіздерге с кітабымды қойсам осындай осындайдан берсек бағасын деп сөйтіп едім ол кісілер ә... рас енді ол кісілердікі де дұрыс оларда сіздің кітапты кім оқиды реклама жасауымыз керек, біз анау мынау вложение көп болады короче ә, бізден расход көп болады деді сату үшін деді мен айттым мен клиентті өзім жіберіп отырайын сіздерде тұрсын просто барып ба, алып кетіп отырса деп сөйттім ғой сөйтіп едім келісе алмадық та соны жарайды деп қоя салдық кейін жолығармыз дедік сосын мен осы постельдің системасын оған да апарған сенсеңіз бір күнде мен ана неге қазпочта маған бәрін флешкаға жазып беріп қойған программасын күнде барып өзім салам күнде апарып өзім сатам кітапты кәдімгідей аламын апарып оны түгел тіркеймін сосын қыздарға бір бір кітап бердім олар маған жаңа не берді апай сізге не беріп қояйықшы деді жаңағы программаны мен тек қана бәрін тіркеп апарамын олар отправительный номер береді да жаңағы жіберген бір күні қарасақ уже бес жүзден кәдімгі асып кеткен заявкамыз бізді алдында толып жатыр ол бір күн бұрынғы не қылмаған жібермеген әлі кітап а за қайдан келіп жатыр тек қана инстаграмнан инстаграм ватсап менікі болды екі мың адамның бәрі жоқ былай болды менің кітабымда осы жақта кім жанат бақыт алып ә, тапсырыс беріп алып оқыды сол пост салды мына ә. кітапты оқыдым деп шы, сол жақтан келді жаңа адамдар сұрап менің парақшамды көрсеткен екен сол содан келді сол оққан адамдар сразу салады да постқа кім болса да сол кезде сөйтіп салады салғаннан кейін сразу солардан келеді сөйтіп келіп жатты маған енді тоқтаусыз келді ше жаңағыдай бір күні енді шаш да таралмаған бала шаға жайда қалған тек қана көзді ашқаннан сонда жан жаққа кішкене көбірек телефон алу ондай білмеймін ғой бір телефон ол WhatsApp та соның ішінде ол звонокта ватсап жазып жатсаң звонок келеді мә шаршап кеткенсің соны айттым ынан білмеймін мынаны не істеймін басқаша бірбәле істеу керек дедім да ақтауда құдағиға хабарластым өйткені ақтау жақтан көп болды алатын адам сұраныс жібереміз ғой енді немен қазпочтамен сол кісіге айттым мен кітап жіберейін сізге дедім мың теңге сізге қалады жаңағы екі жарым мың бізге бересіз дедім да сатасыз ба депедім мейлі деп сөйтті доставка әйтеуір организовать етіп қойыңыз болды депедім жарайды деді кітапты сол күні пост жаздым да үш жарым деп бағасын қымбаттаттым содан кейін алып жаңағы жан жаққа тарат екі жарым мың өзіңіздің ақшаңыз өзіңіз бағыда жеп отырсыз олда проблема жоқ иә көтеріп жіберіңіз просто ғой содын алдында да үш жарым мың қылып қойдым да жаңағы сатқан кісілерге мың теңгеден қалсын дедім да сөйтіп түгел қазақстанда бұрын постельді кімдерге сатқыздым кітапты солай тараттым әрқайсысына содан кішкене рахаттанып сосын мына ә, телефонды да алдым да жаңағы үлкен әпкемді отырғыздым мына кітап ватсапқа сен жауап бере бер деп ше сөйтіп ә, сөйтіп келдім сатуға көзқарасыңыз сатуға оң ғой көзқарасым сат сата алу керек сату керек сата білу керек сатуды жақсы көру керек әйтпесе әйтпесе түк жоқ қой болмайды ғой біз екеуміз бір бағдарлама бағдарламаға қатысып едік ә. сонда қатыстық бір кісі болды үлкен кісі иә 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 қанша сексен екі деді ма иә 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 сексен екі кітап шығарған сексен ә, екі ә. кітап шығарған сексен ә, кітап шығарған ана жердегі ол кісінің уәжі қазір елдер кітап оқымайды ә. дейді ғой иә сондай да то есть кітап сексен сексен жоқ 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 академик профессор 82 кітап шығарған и ол кісінің уәжі сол бағдарламадағы сол кезде марқұм бейсен құранбек ағаның есі еді yeah. сонда уәжі елдер жастар uh қазір кітап оқымайды деп отыр ғой мен сексен кітап шығардым соны себ сатылмй жатыр деген жастар менң кітаымды оқымайды деген сөз ғой негізі иә иә сондай ғой ол жаңағы бірақ ол менің кітабым деп тұрған жоқ қойол общий нарықты айтып отыр нарықты айтып тұр нарық бірақ негізі жаңағы уәжі ішкі уайымы сол ғой негізі менің кітабм а бірақ ол кісіге сенсең иә солай болып қалады мына кісіге сенсең оқиды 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 деп шықтық қой біз сол бағарл ал не сонда қандай не этот сонда кітап жаза салу немесе бір өнім шығара салу болмасы былайша айтайыншы бизнес бастай салуда емес қой ақша получается сл сата алмасаң одан не, не пайда осы мысалы енді сатуға адамдар не кедергі мысалы сіз көп адамдар үйретіп жүрсіз әйелдер аудиториясын қуаныш мырза енді жігіттер аудиториясын көбінесе деген сияқты шә әртүрлі аудитория не кедергі деп ойлайсыз негізі не кедергі деп іздейтін болса кедергі көп болып кетеді ше бірінші қорқыныш бар істей алмайды жаңағыдай қолымнан келмей қалады банкротқа бүйтемі сүйтем деген первым делом қорқыныш тұрады ғой адам алдында ал егер ол өзінің өнімін өзінің ыыы ә, маманын иә кез келген мамандықты мысалы қазір сатып алып отыр ғой сіз де сатып алып отырсыз мен де сатып алып отырмын дұрыс па мынау мықты маман екен дейсің да сұраған ақшасын бересің ол өзін сата алып отыр да сондықтан адамда бірінші өзіне сенімділік яғни өзінің ісінің маманы болу керек я болмаса өзінің ұсынып тұрған өніміне сен, бірінші өзі сену керек қой бұл соншалықты пайдалы екен бұл соншалықты керек екен. Не? алдымен өз сену керек жоқ сіз постельді енді шілей енді керек екенн а енді қараңыз әрекет жаса мысалға мен бүйтіп отырған жоқпын әрекет жасадым ғой қолымнан не келеді мен соны жасадым иә өте маңызды екен то еть анағындай мені тауар адам жоқ кеше стратегия керек деп отырған кісі хабарласады да мағаншы там қуаныш мырза жағдайым қиналып жүрмін анда мұы мынандай жүрмін қандай жұмысқа барсам бәрі мені ыіі типа сетевойға жазады жарайды бір мвға кірдім соған адам таппай қойдым адамды кіргізе алмай қойдым дейді да анау кісінің бір положениесін тыңдасаң қын действительно өмір қиын да иә yeah, и yeah. бірақ мен түсініп отырмын да ол кісінің негізгі жаңағы сөзі адамдар жазылмай жатыр деген сөз ғой ол мен жаза амай жатырмын деп айтқанымен де негізі ішіндегі уәжі адамдар маған жазылмай жатыр анау бір жертва байж, позициясына бүйтіп тұрып алады ғой бір білмеймін өткенде бір кісілер болады ы кейбір андай бір біздің бір спикерге курсын жазылған ғой деймін кажется сол сонымен нәтиже алмай жатқан ма сондай ғой деймін кажется сөйтсем спикеріңіз айтыңызшы маған кредит алғызды маған там рассрочкаға істетіп берді маған сатып жіберді анау сонда енді мен білемін да неге жалпы кез келген сабақтан оқыса нәтиже шығады вот нәтиже шықпайтын сабақ жоқ ондай негізі ше жоқ қанша жерден жаман болса да бар ғой а анау кісі енді мен түсініп отырмын и ана спикерді де білемін ол енді қанша адамдарды тәрбиелеп отыр шығарып отыр бірақ андай да сатып жіберді анай қылып жіберді мен білемн да ол оқымағанын е ана былайша айтқан кезде өзінің болашағына деген жетістік қой енді ол енді сол енді бір нәтижені аңсап келіп отыр ғой анау өзінің жағын істемейді бір, да то есть жассатып жіберді мен бір андай бір как будто бір зорлап кетті деген сияқты да бағанағы сияқты ғой мысалы кәмшат ханының айтып отқан жаңағы луз несін айтты ғой ең бір ешкімге ренжімеу ше сіз мысалы енді кітап табыс түсіп жатыр енді оның берекесі бар мысалы иә бірақ оған дейін значит сіз сатумен не істедіңіз ғой иә яғни тауармен алғашқы ақша солай тапты ғой и yeah, иә yeah. товармен кәдімгідей сатып а ақша тауып кәдімгідей қып қызыл кәсіп болды ғой жоқ қараңыз луиза кейді оқып ә, жаңағы аффирмацияда айтып бірақ условно жаңа машинкамен киім тігіп киімдерін жөндеп сатпасаңыз ә, пирожки істеп сатпасаңыз пастель сатпасаңыз енді өміріңіз қатты өзгерейін деп тұрған жоқ қой дұрыс па иә яғни ана жерде бір тығырықтан шығу керек қой иә иә жоқ қара тығырыққа отырып тығырыққа емес те жай бір нормальный жерде де отырып алғандар бар да ә, шықпайды шы, біреу келіп алып шығару керек сияқты или сабаққа қатысқан мынандай нәрсе ғой ә, ә, мен ойлаймын сол кезде мен сөзімді жаңағы кешірім жасап сөзімді не қылдым да өзгертіп менде көңіл күй дұрыстала бастады да сосын мен жаңағыдай көңіл күйім дұрыстағаннан кейін жан жақтағы тіршілік мынандай ашып қарап көріп э машинка бар екен ғой деп тігіп бір нәрселерда белгілі бір сен дәл отырған жерде қандай әрекет жасай аласың вот осы жерде отырсың қолыңда ноутбукпен жаңағы не бар мысалы сабақ оқып жатсың ба неге ең болмаса сабақты нормально оқысай сен бірден бизнеске тт хотя бы иә иә yeah, хотя бы сабақты мен бар ғой сабақ оқығанда әлі күнге дейін бар ә, нелерім кәдімгі оқушы ұқсап конспектілеп отырып бүйтіп отыратынмын пауза қойып қоямын конспектілеймін сосын галочка қойып қояды екенмін қасына бір күн жаңағы мына видеоны он екі рет көріппін деп ше бір, бір рет көріп шығамын галочка кәдімгі неменен оны жай құлақпен тыңдап жүретін бір бөлек енді тамақ істисің бала шаға бар ал енді отырып алып кәдімгі специально отырып көргеніме мысалға он екі он бес рет көреді екенмін әрбір сабақты отырып алып кәдімгі пауза жасаймын да отырып конспект жасаймын қазіргілер оқымайды оқымағаны ол любой ол маркетинг сабаққа бар ол шаш үлгісіне бар ол басқа кез келген жерге бар сен оқысаң алсаң не аласың, нәтиже бл мима қонбайды деген hmm ол миыма қонбайды деген ол значит сабаққа зейінін қойып тұрған жоқ қой оның ойының бәрі басқа нәрсе бірақ қараңыз сіздікі да. де басынан түсінген жоқсыз ғой ештеңе сабақты түсінген жоқ мен жаса деді жасадым жоқ, мен ұстазға сендім жаса деді жасадым жоқ, мен зачем оны қазбалаймын сөз не анау не ол оны бәленбай уақыт бұрын жылдар бұрын ғасырлар бұрын ғалымдар дәлелдеп істеп кеткен дүние менің енді тұрған дәрежем мынау олардың істеп кетіп алатын сыйлықтарының бәрін алып қойды да былайша айтқанда мен жаса деді жасадым Қүшінген очищение жасап жүрмін ғой сөйтіп маған артем жаңағы өзінің емін айтып жатыр да и сол жерде жаңағы бактерифак деген бар соны ішіп жатырмын и бес түрлі бактериофак бар екен етфак бір нәрсе бірнәрсе деген и тағы бір дәрі бар сол дәрінің үш аты бір ат бірақ үш түрлі упаковкадан келген да үш түрлі компаниядан маған бас аяғы бес дәрі берген біреу екеу екеуі үшеуі бөлек та бірақ екеуі үшіншісімен бірдей аты сосын мен айтамын да артем қанша оны үшін дейді мен үшеуін іштім екеуін неғып ішпедің десем айттым да сосын, сон, мен аттар бірдей екен составын оқысам да бірдей екен сол үшін ойландым сосын мен ішкен жоқпын мен ертеңге қалдырып ішемін деп сонда маған артемның енді мен ойлаймын бұл е қанатты сөз болып қалады маған да ұнайды қуаныш ә, зачем умничать в тех вещах которые ты не разбираешься деді рас қой қуаныш мен специально істеп отырмын ол түсіндіріп берді да там ол жерде там құрамдары бірге болғанмен олардың связьдары бөлек оның как мен қазір білмеймін ғой саған қайсы көмектесетінін сондықтан біз пока бәрін ішіп жатырмыз сөз қатты айтты да сен сен не қыласың дейді да өзің ақыл қосып сен түсінбейтін осы жерде мен өзім түсіндім да менің проблемам өзім білмеймін ол тақырыпты қатты өмірім бактерия факт сіздер е бірі жерде естіп тұрсыздар ғой мен де тура сондай бірші жеде естіп тұрмын сөйсін сен сол туралы может быть түнде бір кішігірім бір отыв оқыған шығарсың болмаса бір обзор оқыған шығарсыз ютубтаншы болды ана жерде пікір айтып ан ә, артем өзі сабыры бар адам ғой енді кішкене о мейлінше жаңағы сыпайы айтқан түрі ғой ал бізде жаңағы бізде демей ақ қояйын өзімде қараймын осы бір ойды кішіне азырақ қосу керек сияқты да мысалы үшін а ұстаз таңдаған кезде де қос иә қара жаңағыдай маған өткенде марған ананң сөзі қатты өтті иә жаңа сіз айттыңыз ғой ұстаздың өзі бақытты болу керек депші No, ұстазың бақытты болмаса иә yeah, и yeah. оның саған апаратын жолы бақытсыз өйткені ол бақытсыз болу нормально болып тұр ғой yeah. иә а значит бақытты жолын таңдамайды да сол ойлан а бірақ бір таңдағаннан кейін барып болды ғой айтқанын істесейші yeah, енді yeah. деген принцип қой сіздікі иә yeah. керемет принцип ешқандай сұрақ қойған жоқпын тек қана сосын соңында ана осы оқып нәтижелер алып жатырмын бәрі жақсы өзгеріп келе жатыр сонда ө, сұрақ туындады енді кәдімгідей бұл психология деген исламға қаншалықты қайшы деген сол кезде мен сұра, о, ол сұрақтың да жауабын өзі адам ізденсе бәрі жіберіледі ғой күн сайын бір бес сұрақтың жауабын таптыңыз ғой таптым қазір ол сұрақтың жауабын аламыз қызық болу үшін бірақ есі біза ғалым ретінде сұрақ қой ееіз да жаңаы адамдароқиды да түсінбей жатымын дейді ғой мыс мыну кітап түсінбеген кешеі айтқан неңізді апарғым келеді да жаңағы елдер түсінген дегенде бізде ана бір инсайт деп болады ғой түсінгенше мен мынаны түсіндім мен олса жаңағы ахам емес дейді ғой ағылшыншашы емое мынау мынау екен ғой деп біздер негізі Біз кітап оқығанда біз соған мысалы үшін оқыдық егер ішімізде е мынау мынау екен ғой деп айтсақ кітап как будто мықты mm -hmm. айтылмаса бұл әшейін бір вода болып көрінеді ғой көп адамға ал олай ма қалай бұл анау инсайтты алу үшін қайталай беру керек по да? не істеу керек сонда бірінші мынаны не қылып көрек мысалы мен мейлі мысалы тіл үйреніп атайын немесе бизнес үйреніп атайын жаңағыдай сатуды үйреніп жатайын мен бір затты түсінбей жатсам ол сол үйрену процесінің бір бөлшегі ғой түсінбеу түсінбеу бұл нормально ма түсінбеу ол үйренудің процессі да үсіндірі алдым ба мысалы үйрену кезеңдері деген ұғым бар да үш кезең бар соның бірінші кезеңі ол түсінбеу де немесе қателік жасау бізде андай ғой қателік жасап қойсам немесе мен түсінбей жатсам андай сияқты болып көрінеді д мә ме онда біті мынау мені емес мен дұрыс емес кетіп жатқан сияқтының бір белгісі сияқты болып тұрады мысалы біз ағылшын тілін үйренген кезде немесе жаңағыдай бизнес істеп жатқан кезде сіз бірден түсініп кетпейсіз ғой бәрін үм. бірден қателіксіз мінсіз әрекет болмайды ғой ол сол ана ана процесстің ажырамас бөлігі екенін түсіну керек та ол мындай сияқты ғой мысалғы жүру үшін еңбектеу керек қой кішкентай кезімізде ше анау сол түсінбеу процесі еңбектеу сияқты да бірақ сен ол түсінбеуден андай аттап өтіп немесе айналып өтіп кете алмайсың ғой ол маңызды кезең да мен мысалы мынау қызық та мен бірдеңкені үйреніп жатқан кезде мен оны түсінбей түсінбейжатсам мысалы кітап оқып жатқан кезде басқа болсын мен қуанамын да керісінше неге өйткені мен ана жүре берген кезде ары жағында түсіну мүмкіндігі тұрғой а егер мен бірден түсініп кететін болсам онда мен ештеңке үйреніп жатқан жоқпын иә yeah. бізде жаңағы инсайтты немен шатастырмыз енді бір андай бір не сияқты бізде жаңа ақпаратпен шатас иә иә жаңа ақпаратпен мен бұрын білмегенмін мысалы а ыыы мидың құрылысы например ми үш бөліктен тұрады екен адамның ағзасында үш жерде орналасқан екен деген ақпарат жаңа ақпарат мен үшін анау инсайд та сторис саламын миым жарылады деп ше ал негізі аха момент қашан болады амалда болады да әрекетте ана ақпарат мысалы жаңағы кітаптағы ақпарат болсын курстағы ақпарат болсын ол негізі өзі андай пайдалы бола алмайды ой ол нейтральный позицияда да вообще бар иә ол бар иә ол қашан пайдалы жаңағы анкардың қолынан жыртлайын деп тұр ол например иә ол тұр да олй әшейін иә қашан пайдалы не зиянды болады ол амалға асқан кезінде да енді амалғасты пайдалы амалға аспады зиянды ғой осы жерде бізде мынау бір үлкен проблема бар әсіресе а бұлар не дейді ғой дискреттер дейді да бәрін логикаға салады да мен бір затты істеу үшін мен оны түсінуім керек мысалы там моған медитация берілген болса сіздің кезінде коучингта студенттеріңізде болды ғой олар айтады коучинг маған әсер ететін ә, медитация маған әсер ететіндігіне маған ғылыми зерттеу беріңдерші дейді да ана медитацияны мен алып істеуім үшін маған түсіндірме керек бұл маған әсер ететін мен оны түсінемін содан кейін барп мен оны істей бастаймын да а бұндай амал мен, мен жүретін болсам мен қазіргі ә, бар мүмкіндіктің бір кемі 98 сегіз пайызын қысамын ғой өзімнен потому что түсінбейсің кейбір иә yeah, иә yeah, ол түсіну былайша айтқан кезде мынаны неғылып алсақ маңызды сияқты түсінбеу ол бізге берілген бір қалыпты жағдай ғой то есть түсінбей жатсақ паниковать етіп басымызды стенкаға ұрып мен мынау мен емес екен мына курс мен емес екен мынау мамандық мен емес екен бизнесменемесекемынандай yeah, бір нюанс бар сияқты біз ә, мектепте оқыған кезде мектептің беру керек заты басқа еді негізі ғым. бірақ біз мектептен басқа затты алып кеттік та да? мысалы мектепте барлық зат негізі мектептің бүкіл пәнді біз оққан кезде ана құрбақаны сойған кезде немесе білем микроскоптан жаңағы жуаны қараған кезде түсіну керек біздің алу керек навыгымыз ол логика еді да себеп салдар байланысты шығару а бірақ біз нені алып кеттік ол жерден түсіну деген затты алып кеттік та да? мысалы мен сабақты түсінемін бесімді аламын мен үшін әлем қалыпты а бірақ мен мектептің сыртынан шыққан кезде мына әлемге келген кезде бұны мен түсіне алмаймын да ешқалай ол маған бұйырмаған бақыт ана түсінбегендіктен менде паника басталады мен түсінбесем мен оны істей алмаймын мен түсінбесем мен қиналамын да түсінбесем мен қашуға тырысамын ғой бірден қалай көрдіңіз ба ғалымдармен сөйлескен осы мен сол аузым ашылып отыр ғой көп нәрсені мен білмейді екенмін да білмей білмей интуитивно жасай берген негізі дұрыс нәрсені көп жасаған екен иә анау кейде мынау бір зат қызық та ана критикалық ойлау деген бар ол бөлек бірақ эдвард дубон айтады да критикалық ойлауға дейін жалпы бірінші ойлау болу керек адам дейді дейдіда нмыс бір зат айтылған кезде алып істеу алу үшін ол жерде ана адамның ойлау бар екендігі нені көрсетеді адам ана затқа сене алады да ә, бізде сенумен білуді шатастырып алған ғой uh -huh. яғни мен сену деген ол әрекетке дейін болады жаңа мысалы айтылды бұл кісі амалға түсінбесе де алып істеп тұр ол сенім ғой ал uh егер -huh. мен мысалғы қазір қараңыз бұл кісінің ерушілері негізі сенбейді ғой uh -huh. бұл кісілер бұл кісінің кейсіне қарайды оқырмандары болсын басқалар олар білу арқылы жүреді да олар олар түсінді, түсінді түсіндіріп uh -huh. алдым ба идеяны а ол қиындау да кішкене ол кезде бәрібір қанша біз не ғылсақ та нәте а шатастырады дейсіз бе сол кезде ә иә мен білумен келсем менде нәтиже азырақ болады д менде бар ғой коучингте жүрген кезде немесе курста мен байқаймын да мысалы үшін кейбір адамдар болады менің ойымша оның білімі өте төмен немесе саясы оның біліміші менің ойымша білмеймін баға ақпараттық білім иә иә ақпараттық білім айтамынен оның да ойынша сондай бірақ кейбір адамдар болады мықты нәтиже алады кеше өзіңіз айттыңыз ғой кейбір ісер то есть мынау адам көпнәрсе білмейді бірақ ақшасы бар бірақ ол кісілердің мықты жері қандай вообще баста қыдырмайды айтқан нәрсені істейді да а оларда ақыл бар ғой білім қатты керек шарт емес қой негізі мысалы қараңызы біздің алдымызда ұрпақтарды алатын болсақ олардыкі да оларда біздікі сияқты пhжи магистратура білім болған жоқ қой ақпаратты олар мысалы әлемнің білмеймін қанша бөлігі бар екенін немесе қандай недің үш бөлігі бар екенін білмейді қанша ғарыш бар екенін жаңағы ондай біз білетін ақпараттың көбін білген жоқ бірақ оларда қарапайым ақыл болды да жаңағ логикасы байланысты иә кеше андай болды да меурек мырза екеуіміз неге текелге масиклен бардық та сонда бұл кісі ха барып айтады да келгеннен кейін адамда ө сезімдер басқаша болады о д серотонин бөлінеді өзі бір тестстерон бөлінеді и не болды деп сонда біз сұрақ қойып отырып қой ескен намызға кезінде қазақтар жаңағы қалай істеген деп сонда жаңағы не деп айтады жылқы нее анау ұяң адам болатын болса адам он қазақтардың тәрбиесінде егер мысалы баланың мінезі ер баланың мінезі ұяңдау болатын болса оны ашу үшін жаңағы жылқыны бақтырады екен да Жылқының, ана, жануарғы, ана жылқының бағы мен ана енді мінезді жануар ғой жылқыны бағу арқылы менің мінезім ашылады да кәдімгі ерлік мінездерім а керісінше мысалы қазіргі тілмен айтқан кезде бір бір орында отыра алмайтын бала болатын оған қой бақтырады екен да анан басылу үшін да керісінше ешкілермен бірге жоқ түсініп отсыз б жаңағы келеді ғой енді ол кісілерге сен педагогикадан пч болмаса жаңағы ыыы болмаса жаңағы пинсин университетіндегі бі кид лаб жоқ қой оларда ббилаб жоқ бебилаб жоқ қой оларда олар бірақ әшейін қарау арқылы былау арқылы қисынмен балан да тәрбиейі мен ана сату тақырыбына мынау қызық болып тұр да мысалға сіз кітап шығарып жатрсыз иә қандай мен білмеймін қанша тиражмен шығардыңыз ең біріншісін бірінші жүз мыңға тапсырыс бердік қой а қайдан қан, ана сенім қайдан болды Че, бұл адамдарға е, керек е, сенім болғанда мен ыы менде мынандай нәрсе болды мен, мен жаңа айттым ғой мен сабақты бүйтіп керемет оқиды екенмін да соның бірін ең бірінші ең бірінші ең бірінші жүз мың шығарып қойдық та соны саттық қой шетінен оған дейін шығармағандық оны біз біздің ә, ыыы ешқандай баспа да дайын емес оған ә, ыыы ешкім дайын емес екен қоғам жалпы оған дайын емес к ол кд патолок бес мың шығаратын еді ғой иә иә конечно ол кезде есентаева кітап шығарып ойбай қиналып қырдым жойдым деп жиырма мың шығарған иә yeah, шығарған саттым. сатқан жоқ шығарған иә yeah. yeah. шығарған менде ыы ә, сенім болғанда жаңағы өзімнің сабақтары сабаққа қатысқанымда мынаны ә, қараңыз менің кітабым шығайын деп тұр иә сол қасымда жүрген ыыы ә, бір тренингке бардым осы жақта ислам менен ненің несін ажырату үшін да бүкіл жауабымды алдым сол жерде отырып таныстық біраз адамдармен енді өңкей кәсіпкер өңкей оқыған кәдімгі барлығы ыыы ә, жоғары деңгейде өмір сүріп жатқан адамдар екен да соның ішіндегі қалтасында бес ақ мың теңгесі бар сол кезде мен болып барғамын ше былайша айтқанда енді екі жүз бірнәрсе мыңның тренинг оған есі дұрыс адам бармайды қазіргі бі. қоғамда мына біздің сабаққа қатысатындардың айтатыны шы есі дұрыс адам ондай сабаққа бармайды деп айтады сонда мен барыппын сол жердегі в Есі дұрыс адам иә yeah, Ө, содан кейін барып ә, не жасадым сол жердегі топпен таныстым мен мынандай бір сөзді жаңағы сабақты 12 рет қайталап көрдім мен көп нәрсені түсінбеймін мен соны практикада пайдаланғанда ана адамның не айтқанын сол кезде түсінемін луиза хей не айтты Қүх. мысалға да мен түсінген жоқпын өзің жақсы көр бір нәрсе бір нәрсе мен өзімді жақсы көріп кәдімгі самооценкамен бәрімен жұмыс істеген кезде оның не айтқанын түсіндім мен үшін сол нәрсе былайша айтқанда ше жасау барысында жасау барысында нәтиже көресің оның не айтқанын түсінесің да ол уже фундамент болып бір жеріңе қалап аласың сол кезде мен қайталау сабағын оқып жатқан кезде ы ә, мынандай бір нәрсені ұқтым ыы ә, жаңағы адамдармен араласыңдар дейді жаңағыдай жеңімпаз адамдармен араласыңдар единомышленник дейді ғой сонда сандырақтап сетевойға барамын еді единобшік табайыншы деп бір кітап оқытығым бір адамдар жоқ қой сол тренингті таптым сол тренингті ағы адамдар өйткені кез келген жетістік адамдармен мен келет дегенді прям жаттаған екенмін сонда сол жерде бір адам болды тоже 17 жеті жасынан ба 16 жасынан ба брайан Тресейдің алдына барып сабақ алып жүрген кісекен. екен өзге ұлттың адамы солар брайан трессидің несін организовать ететін болды тренингін сонда жаңағы айтты давайте кәмшат деді сіз деді не қылыңыз деді жаңағы кітабыңызды сол уақытқа шығарыңыз мен кітап жазамын ғой енді біреуі қазақтың біреуі сенген жоқ сол жерде келген қазақтың біреуі сенген жоқ әіма украинс тек украин сеніп маған жаңа хабарласып айтып жатыр да кәмшат сол күнге кітабыңызды дайындап алып келіңіз брайн тресси жаңа келеді ғой сатасыз деп қана айтты ол маған сол жерде сатасыз деді ойбай мен қорқып жатырмын оны ше қалтамда санаймы күн көріп жатырмын бірақ енді ондай запас ақша жоқ ондай ақша жоқ дейсіз ғой ойлағанда бір енді өзім ойладым үш жүз адам алатын болса бір бес жүз кітап шығару керек екен деп ініме бір ақырын айтып қойдым ақша берші анау мынау депші шы, кітап шығарайын ол маған айтты сен лучше постельге ақша берейін деді тура сөйтіп айтты мағанкітабы несі кетті ғой деп ше енді соны постельге ақша берейін деді ой бұлар түсінбейді деп қоямын ғой содан сөйлесіп сөйлесіп келген кезде уже баспаға күнде барамын менің әрекетім қараңыз иә кітап жазылып бітті ноутбук бар не бар жаздым болды келесі әрекетім көшеге шығып жаңағы баспа іздеу ол үшін гуглды аштым да бүкіл баспалардың тізімін алып алдым да шықтым баға білдім баға біліп жүріп редактор керек екенін түсіндім жаңағы ы книжный палатадан не алу керек екенін түсіндім иә yeah, номерін одан кейін а, жаңағы корректор деген керек екен түсіндім соны алып келіп ютубтан ай жаңағы гуглдан тағы іздеп оларды таптым ө, сөйлестім бәріменен неқылдым содан кейін ана кісі маған сөйтіп баспада тұрмын ғой енді біресе бес жүз кітап санатамын екі жүз кітап он мың кітап әрқайсысын санатып тұрмын ғой армандап сөйткен кезде жаңағы кісі күнде кездеседі ол да маған кәдімгідей мотивация береді да сосын бір кезде айттым мен қазір баспаға барамын деп едім артымша звондады сөйтті да айтты камшат ә, не атды не болды қанша шығаратын болдыңыз деді білмеймін бір 500 деп айттым да енді ұялып шы бес жүз шығарсам ба деймін бірақ бес жүзге де ақша жоқ менде 500 үшін өте потолок болып тұр ғой иә сосын бір кезде айтты нет кәмшат деді давайте сто тысяч деді о сосын бір кезде а как это как деді, да соны сто тысяч деймін ғой ана қазақ жігіт отырша, соны айтады да жүз мың жүз мың деп жүз мың деп айтып жатыр деймін да сосын бір кезден кейін жүз мың анау да шок болып тұр да жүз мың ол есептей алмай кетті ол вообще есептей алмай кетті баспашы <laughs> сосын тұрдықсодан кейін бір кезде айтты все давайте сто тысяч будем выпускать деді ше вы где сейчас осы жердемін сосын келді сөйлестік кездестік сөйтті да бір баспа шығара алмайды екен оны біз сол кезде төрт баспамен барып жолықтық сосын и еще оған жүз мыңға бірден жүз мыңның ақшасы да керек емес екен себебі қай баспа қанша әрқайсысы жиырма мыңнан жиырма бес мыңнан алып жатыр ғой сол алғандар сонда баспалардың өзі содан көп ала алмай қойды 25 бес мың алы жатты потолог шетапың yeah. сыртында жиырма бес мың тираж тұрды ғой иә содан кейін барды дағы ә, сосын алды да ана не жасады не та баспаларға тапсырыс беріп неқылған кезде олар 50 процент ақшасын до того баспаларда да сенімсіздік та пятьдесят процент ақшасын ғана алып бізге а біз оны спокойно неқылып тастады сатып жібердік ше енді 50 процент болған кезде біз алғашқы кезде жаңа шығардық қой кітапты сол кезде сыртын ауыстыру керек болды и сосын жаңағы ә, грамматикалық қателер жаңағы нелер болыпты ше соны жөндеу керек болды бізге ә, сосын ә, соны жөндейтін үшін жаңа ауыстырамыз дедік сыртын сол кезде ортада пауза жасадық қанша кітап шықты дедік сатылғаны бар так тұрсын дұрыс бес мың кітап бір аптаға жетеді шығармаңдар дедік баспаларға сразу хабарласып ше шы. шығармаңдар біз новыймен шығарамыз дедік сенсеңіз бір аптада кітабымыз бес кітап бір аптаға жетпей қалды енді ақша ақтаудан түседі бәленбай кітапқа мына жақтан маған жібер шыға салысымен маған жібер сондай нәрсе болды бізде а, бұл әңгімені қақтан сенім жаңағы қасымда сондай адам болды маған сосын ақшаны кім беріп отыр ақшаны бірінші ол кісі маған бір ғана баспаның и то процент төледі қалғаны уже өзімнен кетті кітабымның сатылымымен ары қарай полный өзім жауып тастадым сонда қазақтар сенбей қойды қа. дейсіз ғой сенген жоқ бір қазақ мен туған бауырларым сенген жоқ ешкім сенген жоқ бұған ше оларды егізі мойынап сену деген функция жоқ қой туысқандарда иә қандай функция ларда жо мысалы ме әкм айтады да бір тірліктер істеп жүрген еде сене істеп үрің мен сені тсінмеймін дейді д мен айтамын а сізге түсіну деген ол андай берілмеген ғой деймін да жоқ шынымен ғой негізі бізге туысқандар бір бірімізді түсінетін болсақ ол үнемі артқа тартатын едік де өйткені мен өзім түсінетінім жаңағы мысалы аңшылығым болса мысал ретінде мен оны тек аңшылыққа тартамын да баламды да туысқанды да басқа өйткені мен үшін ол қауіпсіз анау жаман болған үшін емес мен үшін бейтаныс болған үшін ғана қорқынышты да ға. а ол жерде туысқандардың немесе жақындардың функциясы ме айлайым, yeah. Yeah. мен ойлаймын қабылдау иә емес жай ғана қабылдау сен жүз мысалға қараңыз енді жүз мыңға маған біреу ақша беріп тұрған жоқ қой ақша берсе вообще ол может қорқыныш пайда болатын ба еді деймін да менде жүз мың маған айтты значит қазақстанда бұл кітап жоқ болса деді бұндай кітап маған не үшін кітап жазасың деп сұрады ғой не үшін деп сондағы жауап бергенім айттым мен қазақстанда бұндай кітап жоқ дедім ә, біздің қоғамда қаншама әйел бар ажырасып жатыр басқа отыр білу керек қой дедім білім алу арқылы осыны жаңағы өзгертуге болатынын білетін білу керек адамдар дедім сол үшін жазғым келеді деп едім все тогда ана кісі отырды да жаңағы населенияны санап не жасап жатыр ғой сөйтіп айтты все жүз мың деді Ө, маған какой то бір кішкене ғана ақша берді негізінде бүйтіп қарасам бірақ жүз мың деді тапсырыс беріп тастады кітап өтті кетті бәрі өзін өзі былай қарғанда жазылды қолдан келдіоді өтпей қалу деген менде сенім мықты болды ғой өтеді бұл керек қоғамға дедім ткен мен, мен маркет фи деген тақырыпты қарап жатырмын да өткенде сату мәселесінде мына бір екі маңызды көрсеткіш бар сияқты да біріншісі сол мен сатып жатқан өнімдегі ә, сарапшылығым яғни мен эксперттігім да мен мысалы жаңағы сіздің тақырыбыңызда сіз ана саланың эксперті болсаңыз немесе там интернет маркетингте эксперт болсаңыз ы ә, егер мен эксперт болмасам не болады адам келді менің өнімді алды ол алданады да өзін кәдімгі алданғаны сезінеді ал егер екінші вариант бар екен мен экспертпін бірақ менің өнімім ешкімге керек емес мысалы сау адамға ешқандай бір дәрігердің емі керек емес қой екінші критерий мен ана саладағы эксперт болғаннан бөлек мен ана сол эксперттілігімнің өнімнің ана адамға қашан қандай жағдайда қандай көлемде керек екенін сезінуім керек екен де мен баң, мысла, баң, әңгімеден соны түсінгім келіп ватыр мысалы бұл кісі ана ада санына ана жүз мың деген сан қайдан шықты бүкіл ана больді сезіп тұр ғой бұл кісілер ше мысалы өтіп кететін деген а енді ә, қараңыздар осы жерде егер осы болмай қалса мен экспертпін бірақ ана адамға ол зат керек емес бірақ мен оны кіргізіп жіберген болсам әйтеуір бірдеңе аа сатуды бі. онда ол жаңағы бізде ең ұнамайтын бір сипат бар ғой ана пихатетті дейді ғой как будто сен бір иә тықпалап жіберген сияқты боласың д ана адамға а егер мен өнімде сапалы маман болсам эксперт болсам и оны жаңағыдай қажеттілігіне сай ұсына алған болсам онда анаукдг өтетін сияқты да ана руми ашқан кезде де менде бар ғой жүз пайыз демей ақ қояйын екі жүз елу пайыз сенімділік болды ғой менде ші мен өйткені түсініп тұрмын да горный геандқа барамын адамдардың сан түрлерін қараймын адамдардың қалаа мынау адам мысалы үшін мың жарым теңгеге табақ жеп жатыр бірақ негізі шарыма да жиыалады да түрін машасын қарайсың несін қарайсың бірақ амалының жоғынан сол отыр өйткені қалада болмғаннан кейін иә yeah, ә и yeah. қатты бір сенім бол сол жерде бар осы қажеттілікті сезу анықтаудан ниша шығатын сияқты да Ше, мен мына нәрсеге мән бергім кеіп отыр да өйткені қараңыздар яғни кәмшат ханым ол кітап шығарғанға дейінгі тәжірибесі маңыздығой мысалы байқалмай иә мысалы ол ең бастапқы кезеңдегі анау басқа қалаларға ауылдарға жаңа ақтауға жіберу тауары мысалы да жаңағы пастель жіберу осының барлығы и біздегі көп адамдардың ең алғашқы бизнестерге қатты мән бермейтіні сол да ой ол қазір қате жіберіп қоямын дейді қазір ертең болмай қалса не болады деген сияқты ол ескермейді да сенің қазіргі істеп жотқан әрекетің ертең сенің үшінші төртінші әрекетіңе бизнесе келген кезінде көп пайдасы тиетін ше мысалы сондықтан осыны ескеру керек е жоқ анау сияқты қараңыз сіз егер жаңағы тігін машинкасын қолға алмасаңыз сіз пирожки сатпайсыз ғой иә так шв иә пирожки сатпасаң сенде ана бір дежаңағы қарыздан значитполу қарызға ақша алып жүрсің онда постельді вообще сөйлеспейсіз ғой сіз постельмен сөйлеспесең сен онда кітап болмайды ой деген сияқты ғой былай қарап отырсаң бір ана бір алғашқы бір түрткі анау бatterf ек дейді ғой алғашқы бір ана жаңағы жаңағ жәнем жаңағы не машина сияқты жаңағы тігін машинкасын бір қайдарын түсінбей қаламыз а бірақ бәрінде бір сол стиральнай машинка бар ғой ой машина тігін машинкасы то есть тігін машинкасы өзі емес мысалы үшін менде не болды менде жаңағы сол кезде мұғалімдік болды мен арманым еді сол шы менде сол кезде там таныстарым болды да там юридический документ шешіп істеуге болатын сондай болды негізі көп адамдар бүйтіп сұрақ қояды да қалай нөлден бастап бизнес бастауға болады дейді нөлден бастап мен айтамын да бұл сіз қо қоя алатын ең өтірік ең сорлы сұрақ деймін да неге өйткені сіз нөл бола алмайсыз нөл болсаңыз онда сіз бомж болуыңызу керек еді то есть бомж деген үйіне сыймаған ешкімге сыймаған абыройдан жұрдай ақшадан жұрдай адам ғой негізі ал егер сіз бомж болмасаңыз онда сіздің бауырларыңыз бар туған туысқандарыңыз бар мысал үшін менің қателеспесем төртінші бесінші бизнесімді әкем көмектескен мен кейсел компаниясының подрядчигі болдым да құрлысы ғой құрылыстағы мен юридические сопровождение істеп жүрмін сол Ә, кейбір документтер бар мемлекетпен жұмыс істейтін папам сол кезде таниды да кейбір адамдарды шы барып ш кім көмектесті былай қарасаңызшы маған ең қызығы ұм, адамдардың бағанағы сияқты тығырықта отыра тұрып жағдай онша емес несе соған отыра тұрып бір аяққа тұрып кетудің әрекет жасамауында мысалы шы сол қатты кішкене көңілім тетеді себебі мына нәрсе бар ғой сен егер мысалы қазір любой моментпен любой келіп жатқан шансты пайдаланып қазір аяққа тұрып кетуді ойламасаң басын, басынан бастап ше ең бірінші кезең сол ғой сенікі ші қазір сені вот бизнесте әлі сүйікті емес әлі мен қазір өзімше деп таңдап жүретін уақыт жоқ сенде ше yeah. сен өйткені оны таңдайтын болсаң уақыт созыла береді барған сайын сенің жұмысың не ең алғашқы дәмін сезу жетістігің ші mm -hmm. кішкене болсын ақшаның өтірік болса да yeah. иә иә yeah. кішкене болсын әрекет етіп сен соған бір жүре басташы вот yeah. сол кезде ғана сенде не пайда бола бастады сенімділік пайда бола бастайды ал сенімділіктің арқасында сенде уже кішкентай қалтаңа ақша түсті ма сен уже мүмкіндік пайда болады а ананы істеуге болады екен мынаны стеуге болады екен деген сондықтан адамдардың көбісінің жаңағы мен әлі сүйікті ісімді тапып несін бәрі ол қазір сүйіктісін табатын уақыт емес біріншіден несіменші не ол жақсы сен істейсің бірақ қандай мүмкіндігің бар үйіңде жаңағы тігін нең тұр ма машинкаң тұр ма тік мысалы да бір затың тұр ма сат яғни алғашқы нәтижесін сезді содан кейін бастап соның арқасында ғана шығып кетесің айтпақшы шлагбаум да яғни шлагбомнан шығудың қазір мына жерде неше түрлі подсказкалар жатыр да дәл осы комнатадан біз қазір егер жауып қоятын болса осы есік құлптап мысалы мына жердеше сен іздейсің ғой не ашуға не болады мына жерде не бар қолымызда сырттан іздемейсің да yeah, ғой мен анада біреу қалай істеп еді анау қалай істеп жатыр екен деген сияқтышы иә кілт болса жақсы болмаса басқа варианттар іздейсің ғой жаңағы кімде мынандай бір мысал не қыламыз қазір енді өзіміз жаңағы саяхатқа қызығып жүрміз ғой сонда жаңағы машиналарды там қарап жатырмын там балшыққа кірсе енді білмеймін өзімнң бір қиялым да балшықпен бір жүргің келеді да соның жаңағы несіне қарап жүрміз ә, экстрем... ә, экстремальное вожение деген бі курс бар екен сол кезде машиналар өзі тығылған кезде тығылады ғой балшыққа тығылған кезде ол айтады бампермен тұмсан кірсе ол жерде не істеу керек шығудың бір ақ жолы бар дейді да ол дөңгелегі көтеріледі дөңгелегі көтересің и астына тас қоясың да ол шығып кетесің енді ойлаңызшы машина тұр примерно бір отыз бес қырық миллион теңге машинасы ол бізде әр адам өзі қымбат қой үгі. қымбат қой адам и ол тұр тығылып ямада біреуге депрессия біреуге не и андай соншама үлкен қымбат машинаны шығаратын нәрсе не ол таста жай тастар әшейін ана ана единственный сәл көтеру керек бір жерін көтер дегендей анау донкартпен көтересің донаа бір жарым метр көтереді астына тас қоясың тас ағаш болды шыбық шыбық қоймасын жаңағы басқа нәрсе басқа нәрсе шығармайды оны вот ары қарай сонымен шығады да қарап отырсаң ал бірақ анау қоще нәрсе ғой қатты нәрсе керек дейсіз ғой ана дөңелек айналып к айналып кеткен дейін болды иә ол жерде жаңағы машинаның да бір дифференциалын блокировать ету ну бар конечно но бірақ егер шынымен де сәл бір әрекет жасасаң сен қазір сүйікті жолыңды емес сен қазір ан тығырықтан шығуды ойлау керексің дейсің ғой иә не ғой сен қазір шыныменде жаңағы сүйікті ісім тығырықтан шығу еигай и ескенмырза бар ғой бүгін ше вообще удари отыр ескен мырза сіз бүгін андай бір пайдалы ақпараттардың концентрациясын четки бр мен ашып жатырмын ғой қуаңызшы әсер еі оы әсер етіп оты мықты болды негізі кеетема болды ұнады маған қалай ұнады ма сізге ұнады иә да бір керек қой қоғамға мысалға қазір ана білім білімді айтады ғой жаңағы түрлі түрлі нелерді айтады да мен жаңағы сүйіктісім бір нәрсе деген да мен сол кезде енді қараңыз доход келіп тұрған киім тігетін жаңа тігіп жатырмын пастель сатып жатырмын иә сосын ойладым давай кәмшат деп өзімше бір білмеймін енді пастель ателье иә өзім пастелім қытайдікін сатпай өзім бәрін алып келгенсің ғой үйге алып алыпкеіп бәрін тіктім ананы бір күн тіккенде айттым ойбай құрсын мынау не мое дедім короче тыныш қана Ән, дайын қай, сата берейін дедім өндірмей ақ қояйын дедім екінші сосын бүйттім қой мына кондитер менің бәріне ұнап жатыр ғой менің де мына район түгіл қашық болды мен пирогыма дедім ғой соны істейін деп бүкілін әкеліп алып анау спальныйға дейін ыдыс аяқ болып кеткен короче быт шыт болып кетті да де. қой дедім ше бұл да емес Пастелімді сата бердім ары қарай сосын кейін кітап рынокта жоқ керек қажет алдым қолымнан келеді жазу ә, жазу үшін не бар соны жасадым былайша айтқанда әрекет қазіргі қазіргі адамдарда мен енді сабақ оқып жатыр ғой алдымызға келіп неше түрлі бірінші үлкен ыыы қауіп болып көрініп тұрған нәрсе ақпараттың өте көптігі бұл бір олар ә, жарайды ақпараттың көптігі ол күшті да бірақ ә, сен егер мына ақпаратты естігеннен содан өзіңе керегіңді алмасаң сен білемін деген ауру боласың болды просто білемін деген ең бешара адам болып қаласың да былай қарағанда соларға жаным ашиды көп нәрсені білген адамдарға мен көп нәрсе білмейді екенмін мен әлі күнге дейін екі жылдан бері қарай оқып келе жатқан кітабым бар анандай кітаптарды бір оқып шығамын да жабасың нақты керек маған осының ішінен аламын деген үш кітап бар күніне өлді дегенде жарты сағат уақытымды арнамы біреу екінші ома сосын кішісіиы білеміз десеңізші иә сондай сондай нәрсе да адам қайталау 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 деген нәрсе и қолыңнан келген вообще айды күтіп уақытты күтіп отырма кірдің ба қандай сабақ қатыстың ба ал істе жаса ол саған міндетті түрде алып келеді да басқа жұмысқа кетіп қалсаң да ол саған пайдасын береді сол жерде алған білімің егер сен пайдаланған болса жаңағы нееді жасаған болсаң тапсырма орындаған болсаң ше мұнда ұстаз түкте кінәлі емес мен ұстаздарды бірде бір ұстазды значит мен өзім қабылдамадым өзім тыңдамадым өзім тапсырма орындамадым да кінәні өзімнен істеймін мен мынаай бір қазіргі жастарға нее аудиторияға ақтау ретінде айтып көрейінші мысалы қараңыздаршы бұрын енді біздің алдымыздағы ұрпақ немесе жаңағыдай психология тақырыбында осыдан бес алты жыл бұрын ақпарат тапшы кезең сенің өздерде алдыңда тұрған міндет ақпаратты тапсаң болды жалғыз міндет та ақпаратты табу қатты қиын емес негізі а қазір проблема қандай ақпарат бағана сіз айтқандай өте көп қазір біздің алдымызда тұрған міндет ақпаратты талдау иә табу емес қайсысы керек керек емес жарамды жарамсыз маған әсер етеді етпейдін а ол қиын тапсырма да негізі ақпаратты талдай алу мен мынандай бір затқа жаңа мәкең айты кезде ойланы қарашы мысалы неге адам тығырықта отрқан болса ол тығырықтан шығуға әрекет етпейді өйткені ол тығырыққа бірден түскен жоқ қой ол біртіндеп түсті да сіз жа құрбан иә иә сол құрбақаның темасы ғой мына бар да құрмақаны қайнап тұрған суға салатын болса ол салқынқанды болғанан кейін дейді дейдіда қайнап тұрған судан mm -hmm. бірақ салқын суға салып отты жаймен қойса ана отырып соның ішінде күйіп кетеді пісіп кетеді да yeah. мен ойлаймын да біз ана қазіргі проблемамызға қазіргі күйімізге бірден түспегендіктен одан шығу қиналып қаламыз да бізге ана норма болып кетед ғой бір зат айсайыншы аға мысалы қарашы сондай кезде отқан кезде мен ойлаймын адамдар кәсіпке кәсіп көбінесе кәсіп сондай тықырықтан шығудың амалы ретінде рискқа бара алады ғой көбі жаңағыдай жүз мың кітап шығару немесе сондай бір үлкен инвестицияға бару оған бару үшін сұмдық бір сенім керек сияқты өзіңе деген немесе өзіңснім сөзің, сөзіңізді бөлдім сосын сөзің бар ғой көп нәрсені білмеу де керек сияқты мен түк білген жоқпын ғой ма, мен маркетинг білген жоқ. анан егер ақылға салып мен соның бәрін есептеп расчет жасасам мен жүз мың сатылмайды дейтін едім Жақ, бұл жерде бірақ ә, мына қателікке біздің қазір көрермен түспесін кәмшат сол, сол периодтағы төртінші әрекет екенін ұмытпау керек та біріншісі жаңағы біз айтып отырмын ғой меррек мырза көп айтады біздің жаңағы Ө, румидағы екі жарым жылда көріп бірақ сегіз жылды көрмеген сияқты ғой то есть біз анау басындағы қиналып жүрген жаңағы машина жаяу жүрген жаңағы машинкасы жаңағы торты басқасы жаңағы көрдіңіз ба қараңыз сіздің жаңаы отеле жасаған шығы жатыр ғо қасытан шығып жатыр уже отеледен жасап болмай қалғанын көріп отырмыз иә өзіңіз пекальныя ашамын деп ыы ниеттеніп болмай қалған бізде қазір мынау позициядамыз да егер адам кішігірім кәсіп жасағысы келетін болса өзі бір кәсіптің болмайтыны мынадан белгілі болады қа да егер адамда тәжірибе болса бутик ашамн деген адам қадалады иә магазин ашамын деген адам қадалады и мәке бірдеңе өндіремін деген адам қадалады бірнәрсе шығарамын деген адам қадалады бағанасы сияқты ғой өзім постель өзім өндіремін деген сияқты өйтені сенің жұмысың қазір өндіру емес та сенің ресурсың жетіспейді тәжірибең жетіспейді сені оан күшің жетіспейді әлі ше сенің жұмысың одан қайта дайындалып сатып үйренші бірінші сол тақырыпты түсініп үйрену керек те өйткені сату сатқан адам қараңыз сатқан адам ол клиентпен жақын болады да иә mm -hmm. и сен уже оны түсінесің бра мен н кейде анау қазір кейде болады бір отдел продажа отырып өзім сөйлескім келеді ше енді кішкене тура келмей үлгермей жатырмыз бірақ клиентті түсінген кезде негізі ақша сөйлеп жатыр ғой не а біз сол клиентті кейде қашамыз да кейде болмай қалады жаңағы неден шығады кеше харлдев клубта өзімнің сол жердегі ұстазым бар юра ном деген кісі красавчик жігіт сол кісілер в общем бір үлкен көмір өндіретін кен орнына барып ә, сервис құрады ғой жаңағы дөңгелек ауыстыру бойынша бір жерге барып сол кезде айтады да анау негізі ә, билаздардың дөңгелегі енді ә, билаздың үлкен ғой машина екі жүз ә, жиырма тонналық үлкен не ғой билаздардың дөңгелегі ауыстыру үшін оңай ә, емес ол билаздың дөңгелегі камбозын бір енді түсін елестетіп тұрған қандай лас жер екенін кірғой шаң шаң балшық балшық сондай жер сөйтті бұлар енді ә, ана кісілердің жаңағы эффективностін в общем бір ә, билаздың дөңгелегін ауыстыруға бір апта кетеді екен да ал белаздың бір сағат тұруы екі жүз мың теңге минус екен компанияға ойлаңызшы мәке сөйтіп бұлар бір аптада өзгертетін белаздың дөңгелегін бір күнге қысқартадығой жеі есе қысқартады былай айтқан кездеі сонд үш күнде жиырма миллион теңге экономдаған ғой компанияға сол кезде бұлар енді сол енді аспаннан болмайды бұл кісі жаңа өте заманауи сол жердегі бір ангар болады ғой дөңгелек дүн, ауыстыратын тек қана дөңгелек ауыстыратын сол жерде қызметкерлер бар ғой сөйтіп қызметкерлерге жаңа туалет жасайды тап таза болып бұл енді юра өзі сондай красавчик жігіт таза шарт қойған ғой енді қанша жерден сендер енді ойлаңыздар көмір карьері и и шаң шаң жерде болса да шарт мынау туалет таза болу керек еген ғой үш күннен кейін дейді ана солд участкітің бастығы юраға хабарласады дейді не болды десе мына жерде бунт болып жатыр сосын құрылысшылардан не болды десе мына туалетке біз бармаймыз деп айтады дейді мына туалет таза неге ше неге десе ә шартты туалет тз болу керек қой сөйтіп таза болмаса өз. бәрі жазасы бар ғой бәріне мен қазір тазалағым келмейді да ананы түсініп атсыз ба тазалағым келмейді жарайды мен тазалаймын менен кейін адам тазаламайды оны депші сөйткенде бізге сыртқа қазып беріңдер сыртқа барамыз деген ғой отқа тартсам боққа қашамын деген сөз бар ғой анау үйретеді да мен мә қуаныш как бы мен бұл жерд анау қазақтар жаман деген әңгіме жоқ өйткені ол жерде басқалар да бар ғой дейді просто адамның менталитеті ойлаңызшы жаман сасық туалетке үйреніп қалғаны соншалық таза туалет берген кезде адамның бір ұнамай тұр ғой ол ше бір кеше шығарып бар таң қалдым қалай болады депші енді ойлаңызшы бұл енді өмір туалетке қарағанда жақсырақ біз кейбір оны да байқамай қаламыз ғой кейде мындай нәрсеге біз кейде үйреніп қаламыз и жаңа туалетке барма бас татқаннан кейін енді жақсы өмірге қалай барасың деймін да енді ол оңай нәрсе болып тұрған жоқ қой енді сондықтан да бұның шешімі қандай сонда жәй жай әрекет жасаума мен мынандай не болып тұр да жаңағы тығырықта тұрған болсақ сенің бір керемет өніміңе бір сұмдық сеніммен шығып кету ол бір жолы болған кісілердің кезі сияқты да бір екі пайыз yeah, егер статистикаға сенсек yeah. а бірақ қалған кісілер қарапайым амалдармен шығып кете алады мысалы соның ішінде бизнеспен иә енді қаржылық мәселені шешу үшін бірақ бизнесте мен мынандай затты көп көрдім да мысалы бізде бұрын біз бизнес ашқан кезде соы вертексте менде тура сол сезім болды сен өзіңді ана бизнеспен байлап жүбресің түгел ше то есть сен ана бизнес екеуі тең ғой бизнес сәтсіз болса бизнес сәтсіз болса сен сәтсізсің деген миыңда картина бар теңеу бар да сондай теңдеу и бұны бүйтіп қарай айтады екен сол кезде мен вертексті оқыдым соны вертекст жабылғаннан кейін оқыдым ә, примитивті идентификация деп ше яғни менің анау бір жалғыз нем анау сәтсіз болса бітті менде сәтсізбін болды мен өз өзіме баға беремін менің әрекетіме ғана емес мен әрекетімнен тұлғам ажырамаған ғой әрекетімдегі сәтсіздік мен тұлғама әсер етеді мен өзіме қабылдай бастайды соның себебінен мен кәсіпке бармаймын өйткені мен кәсіп ашсам ол жаңағыдай менің атыммен аталатын менің өндірісіммен жаңағы эгомды қанағаттандыратын бір керемет бар лготиори форбсқа шығатын сондай компания болу керек та ал ондай үлкен талап қойғаннан кейін ол андай білмеймін біз кейде сол бизнес ашуға тіпті бір жартаңдаудай қарап кететін сияқтымыз да тым жоғары талаптармен ше жоқ еще өзі андай ғой еще андай болады ғой сен идеальный бір таза қари бір пәк жеті тіл сұлу ұзын бір қызды алғың келеді Bam, өзің ә, қиысық, ә, өзің өзің? Бойын қысықа, бірақ өзің аяғың ыыы қисық ыыы талтақ бойың қысқа аузынан иіс шығып тұрады қарның шығып кеткен бетінде безеуі бар адам сияқтысың да мына жерде мынанай бір қызық зат а сәтсіз бизнес ашудан қорықпау керек сияқты неге өйткені сен сәтсіз бизнес ашсаң ол сәтсіз болғандығынан да ешкім оны білмейді ғой сәтсіз болғандығын ше иә анау неде ғой кім айтады біз айттық қой екеуміз болып паеді бір жігіт бір кісі біздің неге келеді курсқа келеді сөйтеді да айтады да тоть инфобизнеспен айналысып не бір ораторлық өнер ғой деймін сол кезде тапсырма береміз барып запуск еті да екі мың теңге керек па пока стартқа иә запускать еттіді сартқа ну қанша адам келеді жүз адам ба екі жүз адам келсе келді ақтамауы мүмкін бірақ сен сол жерден тәжірибе жинайсың киісті шығарасың деп тұр ғой сонда адам істемей келіпті да бір аптадан кейін не үшін істемей келдің дейді ғой ешкім келмей қалсайшы дейді ғой айтамын да ешкім келмей қалсаң ешкім келмей қалғанын ешкім білмей қалады ғой деймін да ешкім білмейді ғой сен неаққа күйіп атырсың өзіңнен басқа иә сенен басқа деймін да иә е дұрыс па ешкім келмей қалса кім біледі а бірақ көрсің да мен тұлғамен әрекетім ажырамағандықтан мен анаукез келесі әрекетке мен сол ана өткен қателіктің тұтқыны болып барамын ғой ана өткен бөлен иә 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 бір әдемі оқиға бар әзіл осымен бітіретін шығармыз бір күні дархан бозса екеуміз әңгімені ашып жұма намазға бара алмадық в жұма намазға кешігіп шықтық бара алмай қалдық біліп тұрмыз үлгермейміз жұма намазға болды барғанмен де сөйттік та кафеге тамақ іші екен обедтен екен ақыры не жоқ не істейік деп сөйтіп кафеге барайық деп отырдық с мен айттым да дарханмыза деймін да қазір кафеге барсақ жұма намазымызды бармағанымызды көріп енді бір адам таныс көрсе ұят қой деймін да енді ше сосын дархан гениальный жауабы бар ғой қуаныш мырза дейді да жұма намаз уақытында бізді бір адам кафеден көретін болса өзі жұма намазға бармаған ғой дейді біз не деп күледі ол дейді ғой жалпы блин керемет болды бәке жақсы қ мына кісі мейрек мұрза бар ғой сізді прям жақсы көреді ғой действительо бар ғой мен жақсы көрім ғой сіз жақсы көрім, ба мені жақсы көремін керемет болды бүгін бір не дейсіз қалай эксперттік баға бересіз әдемі иә бір қорытындылайық егер айтатын сөздеріңізді айтыңыздар мен бүгінгі эфирді айтылды бір нәрсе ең бірінші алған білімнен адам қандай да бір нәтиже шығару үшін міндетті түрде тапсырма орындап сабақ оқу керек бұл бір қолыңнан келгенді ғана жаса да Қалған, қалғанын сенім деген еді, құдай сен үшін бәрін реттеп қояды бар түгел жолда сен әрекетке кіріскенде жолда барлығы шығады таныс тамырда, тамыр да ақша да басқа да ше енді инстаграмда менде анандай жоқ ананың рекламасына мынаның рекламасына деген сенім а елге сенген сенім ол өтірік болады оның нәтижесі де өтірік болады неге себебі бірінші өзіңе сенуің керек та өзіңе өніміңе себебі мен бастағанда екі подписчик болды бірақ кітапты саттық жоғары деңгейде ал менен кейін қаншама адам мысалға білесіздер өздеріңіз миллиондаған подписчиктері бар бірақ мәселе подписчикпен жаңағы әлеуметтік желідегі санменен есептелмейді екен да олардың да сатқанын көріп отырық, басқаны да көріп былайша айтқанда сондықтан әрекет қой бұл жерде кәдімгі қолдан келгенді жасау керек сену керек білім алу керек білмеймін білім алмаған адамды мына заманда дәл қазір білім алмаған адам бір бес жылдан кейін даже үш жылдан кейін шығар анау бір сахарада қалып кеткен бір болады ғой қойшы ауылдағы сол сияқты болып иә екеуінің айырмашылығы білім маңызды сенаа иә мен мынаны ойлап отырмын да мысалы үнемі сабақтарда айтатын аяқтайтын бір сөзім бар сол маған ұнайды сонымен қорытындысам енді жұма күні шығады ғой сенбіге дейін мына бүкіл эфирға құртқан менің уақытым бар энергиям бар осының бір ақысы ретінде ең болмаса бір амал алуым керек да мен қазір мысалы қазір кәмшат ханының айтқан заттарына қазір не істеймін деген сұрақ қойып соған жауап берсең мен мысалы қайталаймын қазір иә соны сенбіге дейін істесе сенбіге дейін шарт ы ол мына кеткен уақыт мен энергиясының ақысы деп ойлаймын да ә егер ол дым әрекет істемесе онда мына жердегі уақыты энергиясы ысырап қой иә құдай тағала жауап береді иә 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 енді де окей оның екендармыағы сөзіне сәйкес жетпіс екі сағат заңдылығы бар дейді да yeah. егер адам қазір бір әрекетті ойына жақсы келген инсайт болсын бір идея келсін сен бір қадам жасамасаң сол адамға звондап болсын несі бойынша онда анау ұмытылады дейді да мысалы сондықтан келісемін кәмшат ханым иәәр сосын yeah. адамдардың so, бәрін жақсы көру керек әрине жақсы көр бәрін ренжіме иә вообще ренжімеу керек та ренжіме болса да болмаса да вообще ренжудің қажеті жоқ онда онда мені вообще қатты жақсы көруіңіз керек кәмшіт ханым жақсы көру дегеннен бастап мынау біздің сүйікті оқырмандарымыз красавчик өткенде білесіздер жүз мыңнан астып біз бізқрман айтпақшы жанатыс... тоқтаңыз перебью сіздерде екі күшті нәрсе бар ғой құттықтау керекқықтаыз қ... yeah. қандай ә, біріншісі жаңағы YouTube деген нәрседен ә, сіздер керемет бір жүз мың адам болғаны үшін подписчик болғаны үшін күміс ә, белгі алыпсыздар иә иә бұл бір құтты болсынмұслман еркекке алтын жараспайды сол күміс алып күміс ал құтты болсын одан кейін екінші нәрсе сіздерде бір жылдық қай күні Тұра жүрегім сезгендей звондадым иә сізге жаздым ха сағынып кетіп мына жазып қалсам өстіп бір жылдық шомбай онлайн мектебінің бір жылдық несі болып жатыр деді Шомбай жүз yeah. ә, жылдық болсын құтты болсын мықты мықты біз мақтанатындай студенттер шықсын болды қолға бата жүрмейді иә yeah. мынау алтын оқырмандарға алтын көрермендерге mm -hmm. бір сыйлық беру керек иә yeah. сіз енді соңғы шыққан кітабыңыз бар қандай кітап ата өмірдің мәні ма өмірдің мәні соңғы бұл кісінің шыққан кеше барып оқыдым Ө... старбакс тұр екен прям mm -hmm. Біраам... мықты прям ұнады маған то есть андай бір өте тәтті тілмен бір өмірден алынған әдемі жасаған сондықтан біздің оқырмандарға бір қанша кітапп сыйлай аласыз то есть минимум жиырма максимум қанша аншқанша қанша қанша не үшін береміз бұларға бұл кісі қазір комментарий жазады комментарий жазады одан кейін жоқ ең бірінші комментарийден бұрын инстаграмға пост салсын бүгінгі қараңыздар постқа бөлек сыйлық береміз комментарий бөлек сыйлық берсе қалай әдемі он кітап комментарийға он кітап постқа бола ма өзіңіздің қолыңызды қойып иә иә бірақ өзіңіз таңдап аласыз ұнайтындарын біз сол маңызды енді не неыып отыр ғой сондықтан шарты мынау 10 айтылған, ә, айдыстар, о. Ө, де, он кітап біздің инстаграмдағы айтылған инстаграмда өздеріңіз қорытындыс айтасыздар хештег мынау и сонымен кәмзат ханым іздейді да арасындағы ұнаған он адамы таңдап алады да та, жәнібек мырзаға береді жәнібек мырза ол кісіге жібереді единственный қол қойып автограф қояды және де осы қамин, осы ютубтың астынан комментариіңізді жазып әдемілеп және де ең көп лайк жинаған иә әке ең көп лайк жинаған топ онды -да ала салаымыз ол енді өйткені көп комментарий болып кетуі мүмкін одан кейін алдыңғы алған ұтыстардың бәрі комменткейін не жазады төменде комент кен не жазады ескіма не жазады комментке сұрақ <рив> қойсаң <рив> өздерінің бір қандай да бір, бір ақпаратты білімді амалға асырғандары туралы болды осы келгеніңізге рахмет камшт ханым супер болды маған қатты ұнады ғой маған да бір бір жеңіл жеңілөзімбүгін очущениедан өтіп едім жеңіл блып әдемісондай ма сондай темада болды әдемі болды иә жақсы рахмет сау болыңыздар